Бүгін жаңа жылдық көңіл күймен Аяз ата, Ақшақар және олардың достары, ертегі кейіпкерлері Шахтинск қаласының кішкентай тұрғындарын келе жатқан мерекемен құттықтады. Бүлдіршіндерге базарлық қылған театрландырылған қойылымды біздің түсіру тобымыз да тамашалап қайтты. Менімен бірге қайталаймын, солай ма балақайлар? Онда Шахтинск қаласындағы жаңа жылдық кеш бұл сиқырлы сәт. Ерекше костюмдер, көңілді билер мен әндерге негізделген мереке. Ортаның сәні әсем шырша бүгін адам танымастай сәнделген. Жасыл шырша жарқырап, одан көз алу тіптен мүмкін емес. Аяз ата сиқырлы таяғымен кешті әсем деп, шырша шырағын жандандырып балалармен бірге бүгінгі кеште толықтай дайындалған. Ал жаңа жылдық шыршаға келген балалардың қарасы көп. Олар талғампаз костюмдерде қуанышты көңіл күйде жаңа жылдық тосын сыйларға толығымен дайындалған. Бүгінгі балалар нағыз сиқыршылар. Кейбіреулері жаңа жылдық ертегіге қатысу үшін тақпақ жаттап, басқалары мың бұрала би билейді. Кейбіреулері көңілді ән айтады. Балалардың барлығы жақсы өнер көрсетеді, себебі олар жақсы көңіл күймен ойын ойнап, келе жатқан жаңа жылға қатты сенеді. Ал ғажайып Аяз ата мен сүйкімді Ақшақар жақын жерде келіп қалған. Ақшақар өзінің сиқырлы қоңырауын пайдаланып мерекеге қонақтарды шақырды. Жаңа жылды барлық сиқыршылармен бірге қарсы алғылар келген және ойындармен көңіл көтеруге қуантқан балаларға ертегі кейіпкерлері де келді. Бүгінгі қойылымға ересектер тобы және дайындық топтарының балалары мерекелік көңілмен келді. Балақайлар жаңа жылдық тақпақтарын жаттауды ұмытпаған. Қазақстан таңғы сырлық тарихы бар. Қазақстан бұл азатты танысыңдар. Көк байрағы елтаңбасы, әнұраны қазақ елі егемендік көгілді бар. Ана тілі біздің туған анамыз, анамыз әсілі балқамыз, ана тілі бағаласы қалаймыз, өзіміз және бағамыз. Мерекенің тағы бір қонағы бүгінгі жаңа жылдық ертегіге қызығып балаларының талаптарына қуанған ата-аналар. Потому что балаларымыз келеді жыл сайын осы шаға. Енді биыл бірінші рет келіп тұрмыз. Әйтпесе садикте, мектепте қатысамыз, елкаға келеміз. А деткам нравится ваша? Әрине, ұнайды иә. Почему? Потому что развлекается осы жерде. Неше түрлі аниматорлар болады, билейді, тақпақ айтады. Сол үшін ұнайды. Иә, әрине, күн сайын дайындаламыз, жаттайды, тақпақтарын билейміз. Ұнайды сол үшін де. Бұл күні көңілді кештен ешкім жалықпады. Ата-аналарында, балалардың да жүздерінде қуаныштары сезілді. Барлығы сергек, жоғарғы көңіл күйде мәз болып ойнады. Бүгін қымбатты балалар, сіздерді келе жатқан жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Жаңа жыл ең қызықты, ең көңілді, ең бақытты мереке. Әр қайсымыз үшін жаңа жылда біз жанаруды тосамыз, жақсы көңіл күймен жүреміз. Қызықты келесі жыл болуын қалаймын сіздерге. Қымбатты балалар, сіздер үшін 2023 жыл табысты болды деп ойлаймын. Оқуда, білімде үлкен жетістіктерге қол жеткізіңіздер деп ойлаймын. Алдымызда келе жатқан 2024 жылы сіздер одан да биік белестерді бағындырып, өздеріңізге жақсы нәтижелер көрсететініңізге сенімдімін. Балалар шытырман оқиғаның мерекелік атмосферасына еніп, шыршаның айналасында қызықты байқауларға билерге қатысты. Аяз ата мен Ақшақарға тақпақ оқып, кейіпкерлермен суретке түсіп, сыйлықтар алды. Жарылғап Жағыпар, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-арна.